Жалпы информатика оқулықтарында, кітаптарында мектеп бағдарламасы бойынша функция деген сөздің анықтамасына қарайтын болсақ, функция дегеніміз аты бойынша шақырылатын программаның алгоритмдік бір бөлігі деп берген, иә? Оны қалай түсінеміз? Қараңыздар, мына бізде кодта факториал деген функциясы 2 рет қолданылған. Міне, факториал 3 және факториал 5. Запуск басатын болсам, 6 және 120 деген мәндер шығуда, иә? Бірақ мына жерде факториал функциясының анықтамасы оның қандай алгоритммен жұмыс істейтіндігі туралы көрсетілген. Бізге мынаны түсіну керек. Def factorial n деп біз def анықтама беріп жатыр. Факториал деп оған ат қойдық функциямызға, және оның денесі, оның алгоритмін көрсеттік. Дәл осы жерде біздің функциямыз орындалмайды. Біз жалпы жай ғана функцияның атын бердік, анықтамасын бердік, оның қандай алгоритммен жұмыс істейтіндігін, қандай алгоритммен жұмыс істеу керектігін көрсеттік. Бірақ бұл алгоритм бойынша дәл осы жерде жұмыс істелінбейді. Әдетте бізде код жоғарыдан төмен қарай сызықты түрде мысалы орындалады. Цикл бойынша белгілі бір бөлігі қайта-қайта айналып, айналымдар саны біткеннен кейін қайтадан сызық бойынша асты қарай жоғарыдан төмен қарай орындалады. Бірақ мына жерде қарайтын болсақ, ең бірінші қатарда бізде def factorial n деп тұр ғой. Pythonның интерпретаторы def деген сөзді көреді да, def деген сөзді кездестірген кезде бұл қандайда бір функцияның, қандайда бір процедураның анықтамасы басталып жатыр деп түсінеді интерпретатор. Сосын def басталған жерден бірден defтің денесі бітетін жерге дейін секіріп өтеді. То есть мына def бірінші қатарды оқиды да, сразу print 7-ге дейін, мына 7-ші қатарға дейін бізде секіріп өтеді. Мына код басында орындалмайды. Бұл код қай кезде орындалады? Тек қана аты бойынша шақырылған кезде. Мына prinттің ішіне қарасақ, аты бойынша дәл осы f факториал функциясын біз шақырып жатырық, иә? Функцияның анықтамасы қандай еді? Аты бойынша шақырылатын алгоритмнің бір бөлігі, дұрыс па? Кодтың бір бөлігі. То есть міне аты бойынша біз шақырдық. То есть факториал деген функцияны шақырдық. Вот осы кезде Pythonның интерпретаторы, демек біз факториал деген функцияны шақырып жатырық. Факториал деген функция алгоритмі қалай жұмыс істейтін еді дейді да, бұл сілтеме ретінде осы факториалдың анықтамасы жазылған жерге қарай лақтырады. Сөйтеді да осы жерден тұрған 3-ті алып, мына басына қайттан келеді. Сөйтіп барып мына алгоритмдер орындалады, және шыққан есептеу нәтижесі осы жерге қайтарылады да, print жаңағы факториал 3-тікі 6 болғандықтан 6-ның мәні шығарылады. То есть одан кейін бізде print факториал 5 деген кезде факториал деген функцияға қайтадан сілтемесі ссылка болды. Сөйтіп қайттан осы def функциясына барады, алгоритмдерді орындайды, соңғы жауабы return 120-ны қайтарып, сосын қайттан осы жерге келеді. То есть бізде функция мына def деген анықтамасы көрсетілген жерде орындалмайды. Бұл жай ғана анықтамасы осындай, осы алгоритм бойынша жұмыс істеу керек деп біз анықтама беріп кетеміз. Одан кейін ол секіріп өтеді да, мына жерге келеді. Осы жердегі есептеулер жүргізеді, сол жерде бізде факториал функциясы шақырылып қалса, аты бойынша шақырылған болса, онда ол ссылка, сілтеме ретінде сол анықтама жазылған жерге, мына def көрсетілген жерге барып, енді ғана оның денесінде көрсетілген алгоритмдарға көшіріледі.